Айдар. Есіміңіз ерекше екен. Айнұр. Ал сіздің есіміңіз тіпті ғажап екен. Келесіде қағып кетсем, айыпқа бермеңіз. Айдар? Айнұр? Сен мен көлікпен қағуды әдетпен алдырып алғансың ба? Кешір, байқамай қалдым. Өзің де менің көлігімнің астына түсуге құмар екенсің. Мен осы үйде тұрам, 13 пәтерде. Айдар, сен бар ғой, нағыз алаяқтың өзі екенсің. Балам, құлыным, сен іздеп жұмысыңнан хабарласты. Мен сен ауырып жатыр деп айттым. Ұлым, мүмкін дәрігерге қараларсың, а? Әлде теңізге барып демалып келесің бе? Айтпақшы, алдында сен әппі демі бір қыз келбіз деп кетті. Қарасуға да бірге бардық. Сосын үстісі жоқ боп кетті, аты Айнұр ме, Плюш мен құлыным. Мен ондай қыз танымайым. Жарайды құлыным, тұра қойшы, тұр. Болды тұр енді. Алло, Ләззат. Талғат ағаға бір флешка беріп жібере аласың ба? Жақсы. Рахмет. Не айтасыз?
Кезінде осы төңіректен бір малшы жылтырлаған тас тауып алыпты деген өсек аяң тараған болатын. Біреулер оны алтын деді, біреулер жай сүйелген тас деді. Рас өтірігін ешкім білмейді. Да. Бектемір Мырза. Химиялық құрамы өте бай жер екен. Қазір алтын бар ма жоқ па, оны айта алмаймын. Нақты ақпарат лабораториялық зерттеу жұмыстарынан кейін белгілі. Әрине, тіске басып құрамын айтатын құрт ірімшік емес қой. Алтынның көзі табылмаса да, басқа элементтер шығуы әбден мүмкін. Қара тас шықса да лабораториялық сараптаманың шешімін екеу ара ғана білейік. Түсіндім. Сәлем. Кешіккен үшін кешірім сұрайым. Ас болсын. Рахмет. Адвокаттықты қойып тыңшы болып кеткенсің бе? Е, солай десе де болады. Айтпақшы ләзат. Мына флешканы Талғат ағаның қолына тапсырсаң. Ол кісі сыртта, көлікте отыр. Өзің табыста. Жоғалтып алып жүрсең. Кешір, мен қазір. Қамыскөлдің шаруашылығын қарап шықты. Ферманың түгі орны ғана қалған. Қамыскөлдің дегенде ешқандай айыпта қалмаймыз. Талғат аға, мен өз көзіммен көргім ол ферманы. Сенбесеңіз, міне, мына флешкада бәрі жазылған. Қамыскөлдің былығын мен жақсы білемін. Онда неге ұстамайсыздар? Бәрі сен ойлағандай оп-оңай ғой дейсің бе? Рейдерлік тартып алу, сұрлау, зорлық, зомбылық бәрін жақсы білеміз. Тек қолымыз байлаулы. Халық үркіп қалған, арыз жазудан қорқады. Түсінбедім. Сонда олар осылай тәріңдіп жүре береме? Жоқ әрине. Бәрі ақшы мен өлшінбей. Жарайды, флешканы қарап шығай, сосы қабырласын. Жақсы, сау болыңыз. Жер ұнамаса мүмкін басқа жерге барармыз. Саған қалай жоқ деп айтам.
Атыңды атқа қон. Сері жігіт. Асығысы мен шығарсың? Жоқ. Мен жаңа қалып едім. Қалай, жараса ма? Саған бәрі жарасады. Олай болса көмектесіп жіберші. Жақсы, келем. Алимаға айтпағының жөн болар. Жүрегі ауырып жүрер. Жарайды. Ләззат. Түсіндім. Бара ғой. Кешір. Түк түсінбейтін ақымақ. Келісім шарт дайын. Оқып шығып, қолдарыңызды қойсаңыздар болады. Шақырдыңыз ба әке? Айдар, кел. Танысып қой. Бақор менің ескі досым. Ақан ағамыз нотариус. Айдар, қарасудың иесі ретінде мына қағаздарға қол қойым керек. Мінекей. Бақор жерді сенен 3 жылға жалға алып жатыр. Маған қоятын сұрақтарыңды кейін қоясың. Жақсы. Ал досым, ісіміз оңынан болсын. Бәрекелді.
Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен ғой Айнұр. Таңдыңыз ба? Иә, таңдым. Айдар үйде ме? Жоқ, тыныштық па, не болды? Өткенде ол апақ-сапақтың арасында жоқ болып кетті. Айдардан сұрасам, ол да үндемеді. Халим апай. Не болды? Неге жылап тұрсың? Мен Қабысбектің қызы болғаным үшін кінәлімін бе сонда? Айдар аман-есен оралды. Бір мал сойыңдар. Құдай таратыңдар. Жақсы. Мыналар не істеп жүр? Қарасу ауылдық округінің учаскелік полиция инспекторы. Полицияға лейтенанты Жақыппай. Бектемір Баймолдаұлы, заңды түрде қожалықты Қамысбек Сұлтановтың атына аударды деген нотариустың бекіткен құжатына байланысты соттың шешімі бойынша үйді 3 күннің ішінде босатуларыңыз керек. Сенбесеңдер, міне құжат. Бәрі заңды. Сенің қолың тұр. Нотариустың мөрі бар. Мен мұндай құжатқа қол қойған жоқпын. Алып келген құжаттың жалған. Ешқандай да күші жоқ. Ешқандай да жалған емес. Үш күннің ішінде фирманы босатыңдар. Күннен кейін келем. Кеттік. Расында да сенің қолың. Бәрі заң түрі. Енді істейміз, Бектемір. Қағаздар жиналып қапты. Соған қолыңды қойып берсең. Енді мұнаған
Ой, екі үш күннен кейін тағы да барамыз. Жігіттерің жинап дайын отыр. Е? Жақсы. Е? Біз екеуміз ғой. Анағанда ма? Жақсы. Жақсы. Келі отыр. Дастарханнан дәм тат. Не жаңалыққа келдің маған? Бәрі жиналып отыр екен. Бектемір не дейді? Бектемірдің түрін көрсеңіз. Аузына құм қойылып. Қуаш. Ие. Қап, өзім барып, өз көзіммен көруім керек еді. Сөйтуіңіз керек еді. Ал енді қайтер екен. Шақырдың ба? Келі отыр. Қамысбек қалайша қол қусырып қарап отыр десем. Шынымен ақ. Қамысбек жақтан қатты қарсылық байқалмады. Ол бізбен ойнаған екен ғой. Иә. Хасен. Жалғыз сиырынан айырылған Кейуана есіңде ме? Е, есімде. Әй, Баймолданың баласы. Бұл елге не болды өзі? Соғыс кезінде мұндай қорлық көрмеп едік. Не болды апа? Онсызда жетісіп отырғанымыз шамалы еді. Жан бағып отырған жаңғыз сиырымызды қорамыздан ұрлап кетті. Келін болса, таңнан кешке дейін базарда жұмыста. Ұлдың түрі ана өз алдында тентіреп жүр. Апа, болды, уайымдамаңыз. Қыз шақа балаларымды қалай асыраймын? Сиырыңыз тауып беріміз бір мәнісі болар енді. Оған бола уайымдамаңыз. Ой, ендігі қайда? Сойылып базарға сатылып та кеткен шығар. Апа, сиырыңызды тауып береміз деймін. Сіз бара беріңіз.
Жомарт. Қайда жиналдық? Құдайырды мені. Құмылсында жарыма жүрген ауылдастарының малын ұрлап не көрді? Бека, тұрмашы Бека. Бека милицияға тапсыршы мен оданда. Соттасын мені. Бека. Бека, не сыйнен жатсыңдар. Бека! Жоқ! Хадисте барлардың қол шабуылы деп айтылған естіген шығарсың. Жоқ, жоқ, Бека! Бека! Таң атқанша қарашаш кемпірдің сиырын орнына қоятын бол. Ауылда бір мал жоғалатын болса, мен сен тірідей көмем, ұқтың ба? Жақсы, я. Адамдықпен тапқан мал, мал болмайды. Түсіндің бе, Ақын? Ахмет! Қайтқан малда береке бар деген. Бала шағам аузаққа тиетін болды ғой. Көрім болды ғой. Жақсы сіздекен кімдікі болды? Есімде. Хасен. Иә. Сен менің ешқандай құжатқа қол қоймағанымды жақсы білесің. Бектемір, мен де аңтаңмын. Сен соңғы рет қағаздарды әкеп, біраз құжаттарға қол қойдырып алдың. Бұл жерге онсыз да бұрыннан елдің көзі түсіп жүргенін сен білесің. Қарасу мен үшін қасиетті жер. Бектемір, енді ол қаған сол. Мен ештеңе білмеймін. Шыңғыс хан Бұқараны қоршап алғанда қаланың халқы екіге бөлініпті. Бірі қаланы қорғамақшы болыпты. Ал екіншісі Шыңғыс ханның жағына шығамыз деп шешкен екен. Содан бір-бірімен қырылысып Шыңғыс хан соғысыз Бұқараны басып алған екен. Шыңғыс хан қалаға кірген бетте қаланың қақпасын ашып бергендерді дарғасады. Өзгелерге сабақ болсын деп. Бір рет сатқан, екінші ретте сатып кетуі мүмкін. Арамдықпен келген мал, мал болмайды. Опасыздықты не үшін істегеніңді сұрағым да келмейді. Ендігі әрі көзіме көрінбе.
Kızım, koyalı şimdi buldu. Çılama. Atananı biz tanıdamayız o. Ya? Bir mühendisi bular kızım. Çılama. Kel odan da ortara bir kem şaşı ya. Ne ki şaşı o? Oldu da. Келіскеніміз дей, мынау сенің шоталың. Бектемір бәрін біледі. Сонша жыл қасында жүріп, қалай оны сатып кеттім. Мен иттік болды. Бұл арыс болды. Келісімге келейік. Біз Айдарды босаттық. Ақымақ болма. Адамға өмір бірақ рет беріледі. Не үшін бақсың сонда? Хасен. Сен жас емессің. Қашанғы Бектемірдің қол шоқпары болып, қасында шапқылап жүресің. Қысқасы сенің көмегің керек. Бұл бизнес. Құрғақ қасық ауыз жыртады. Рахметіміз болады. Не істеуің керек? Сау болыңыздар. Айнұр. Автодромға келіп, біраз жының шықты ма? Еттің етінен де жек көрім сен. Жек көруді сезмеміз бе? Қайдан ғана сені кездестірдім екен. Енді кімнің жағына шығым керек? Әкемді тастап кете алмай. Айнұр. Бірай кеш кездескенімізде, мүмкін бәрі басқаша болар мед. Қой, Шайдар. Болды мен ұмыт. Екеумізде болашақ жоқ.
Sen eken karakşı. O benim akim. Benim akim. Olur. Жәнібек, кел отыр. Жәнібек, бізде программист болып істеген әділ деген жігіт болып еді ғой, есіңде ме? Дос Мұхамедов па? Дәл өзі. Я, ол бізде бір жыл бұрын жұмыстан шығып кеткен. Оны жай іздедіңіз ба? Кадр бөліміне барып сол жігіттің мекен жайын анықтап білші. Қопы. Жалған байлауы жоқ дүние.